Ал, жақсы бағдарламамызды жалғастырайық. Мақсат, қалайсыз? Жақсы. Кімді ойлап отырсыз? Саяхат ханымды ойлап отырсыз ба? Не деген күлкім мынау? Әлде басқа біреу? Не дедіңіз кеше? Камила дедіңіз ба? Ол емес пе? Камила. Кешегі кештеріңіз қалай өтті? Жақсы. Күшті өтті, әдемі өтті. Аман есен үйге қайттыңыздар, иә? Иә. Мен ештеңе білмейді деп ойлап жүрген шығарсыздар. Келіңіз ортаға. Қалыңыз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір, өзіңіз қалайсыз? Шүкір, жақсы, аман есен. Эфирге келіп, несімен танысып жатсыз ба? Ережелермен, шарттармен, қатысушылар қалай, кіммен қалай сөйлесу керек, кіммен тамақ шай ішу керек деген сияқты. Сіздердің әке-шешелеріңізден мен артық білетін шығармын кім не істеп жүрген? Енді мен сіздің, иә. Иә, деп үндемей қалғанмын. Саяхат ханым шақырайық та, иә? Шақырайық. Келе қойыңыз. Қалайсыз? Жақсы, неге күліп шықпайсыз? Шүкір, аман есен. Жоқ, бәрі жақсы. Көңіл күйіңіз барлығы ойдағыдай? Тамаша ма? Иә. Әлде бір нәрсе уайымдап отырсыз? Жоқ, бәрі нормально, Анна ханым. Жоқ, бүйтіп бір нәрсе бір уайымдап шықтыңыз да ортаға? Мына жерге шығу мен үшін бір жез қой. Неге? Білмеймін. Талап жемейді ешкім негізі. Жай-жай айтады ғой. Өзіңіз білесіз. Өзіңіз қалайсыз? Шүкір, жақсы. Мына кісі қалай, ренжіп жүрген жоқ па? Жоқ, нормально бәрі. Жоқ, бізде бәрі жақсы. Ал, иә. Жарайды, айтыңыз таныстық туралы. Өзіңіз мөлдіреп маған қарап қалдыңыз ғой, бірдеңе айта ма деп айтпай қойсын. Дүйсенбі күні жолығатындай уақыт болған жоқ, саяхатқаның келгеніне де. Жексенбі күні? Иә. Жексенбі күні, жоқ, есе қарасам, суббота күні кешкісін хабарласқан болатынбыз. Жексенбі күні сағат 1-2 шамасында. Орынды таптық, сөз жерде күндіз мен өйткені жексен бүгінгі күні жолдас жігіттің үйінде құрылыс шаруасы болатын. Сол кісілерге көмек ретінде көмектестім. Сосын Саяхат ханыммен хабарласып, кездесіп, отырып, әңгіме қылып. Сол. Алдында керемет еді ғой әңгімелеріңіз. Бүгін үндемей қалыпсыздар екеулеріңізде. Жоқ, үндемегенде емес, бәрі жақсы. Ана ханым енді басталып жатыр ғой. Айтыңыз, ал кездесіпсіздер. Не туралысып, келіңіз, Ислам, қосылыңыз. Я таныстық, біліп жатырмыз, кездестік, бәрі жақсы. Айырмашылық бар ма? Алдындағы кездесу мен келесі кездесу кішкене ашылып, басқа тақырыпта сөйлесе алдыңыздар ма? Я, айырмашылық бар, кішкене жақындау, баяғыдан қарағанда бір. Баяғыдан танысыңыз, қалай айтсам екен бір. Жақындау бір баяғыдан көріп қойғандай, танып қойғандай бір. Алдында қысылысып, сөзге келмей отырғанбыз бір-екі сағаттың ішінде. Кейінен тағы бір кезде, сол бірінші эфирден кейін жолыққан кезімізде, екінші мүні жексенбі күні жолыққан кезімізде бір жақсы отырып, әңгіме қылып, ашылып, жаңағы тағы да қайталай келіп, жаңағы ұрулас, өмірге деген көзқарасы, жаңағы қандай шаруамен айналысуға дегендей сияқты сол. Мәселелерді айтып отырдық. Сіздерді біреу мәжбүрліп қосып, ойбай кездесуге барыңдар деген сияқты бір айтқыларын келмей, әрең-әрең айтып отырсыздар ғой? Жоқ, әрең-әрең емес. Қалайсыз, Сұлуфан? Бәрі дұрыс па? Қолыстас отыра беріңдер ме, қарсы емеспін? Не оқыпты? Бір апайларын көріп қалған сияқты. Бүгін соңғы қоңырау деп апайларынан қорқып отырсыңдар ма? Апай ұрсып-ұрсып қояды, сосын қоя салады, білесіңдер ме? Кәне, көрген жоқпын мен. Бір, екі, үште бәріміз сұрайық пайында. Мен микрофон бер деген жоқпын, қолынан ұста дедім, Шыңғыс. Болат, сіз қалайсыз? Екі қолын ұстамапты. Мариям, көңіл күйіңіз көтерілді ма? Жақсы. Жақсы. Жоқ, біле білсеңіз, мына жақтан барлығы көрінеді, кім қалай отыр, не істеп отыр, шай ішіп отыр ма, тамақ жеп отыр ма, ұйықтап отыр ма, бәрі көрінеді. Кеше шыққаннан кейін осы не көрдің? Мария мақсат қолын. Түсінбеймін да, ше?
Сомен кеше шыққаннан кейін біраз көрермендер жаңа жаудырып отыр, пікірлерін айтып отыр, үлкен апаларымыз не айтып отыр. Бір жанан өзіміз жас болғаннан кейін бір негіз ақылға да бір зәру боласың ғой. Шын мен үйге барып ойландым. Бірақ мен кеше осы Мариямды сындап білген бір жігерін жастып, бір ондай болған жоқ негізі. Бұл кісіге бір еш ренішім болған жоқ, бірақ білмеймін қалай түсінген халықтың, бірақ бір ошибкім жалғастырмас едім деген ошибка болды менде. Сосын үйге барып оны ойландым. Бірақ біздің мәселемізді кейіннен айтамыз. Иә, ортаға шыққан кезде айтатын боларсыздар. Әйтеуір болаттың апайлары бар, хабарласып тұратын. Қалай болды, не болды деп үнемі. Жанкүйерлері бар, бір топ әжелер, апалар. Күшті ғой, керемет қайта, иә? Сол апаларға үлкен рахмет, басым дейім. Алла разы болсын сіздерге. Қолдап, бізге ақылдарыңызды айтып жүргендеріңізге. Және де бүгінгі бітірген оқушыларға анау үлкен өмірге қадамдарыңыз оңынан болсын деп тілеймін. Және Б класы алға. Сегіз жылдық алға. Жоқ, Б деп қойады. А класын оқығандар бар ма? А, бар ма? Б класы супер. Б класы көтерейік. Жоқ, А кластарында тек қана 5-пен оқитындар Б кластарында білмеймін мен. 4-3 отыр ғой мысалы, мысал ретінде. А класы болды ма сіздерде? Жоқ, мен басында А класын оқығанмын. Бека, білеміз ғой, сіз біресе ан жақта, біресе мына жақта. А класында да болдым, Б класында да болдым дейді. Басында мен А класында оқыдым 7-ші сыныпқа дейін. Одан кейін Б-ға өттім. Жалпы Б класы сыйлады. А, тұрақтымын дейсіз ғой. Бір қызбен жүрдім, бір қызбен тойға дейін жеткізем дейсіз ғой. Бір кісілер сияқты емес, Бека? Бүгін көңіл күйім керемет. Тағы да рахмет айтам барша халыққа. Сіздерді көргеніме тағы да қуаныштымын. Үлкен рахмет анаған. Сұрағыңыз бар ма мына кісілерге қатысты? Сіздердің кіргеніңізден бастап аураларыңыз уже андай бір іштей өздеріңіз бір түйіндеп қойған бір шешімдеріңіз, шығарылымдарыңыз бар сияқты да. Соны нақтырақ айтсаңыз, не ұнамай тұр? Бір-бірлеріңіздің бойларыңызға не ұнамай қалды? Уже былай кәдімгі келісіп берген сияқтысыздар да, болды бүгін тоқтатамыз деген сияқты. Жоқ, мәселе ода емес. Келіскен ешқандай несі жоқ. Жақсы ара қатынас болып отыр. Сөйлестік, әңгіме қылдық бұл жерде. Әңгіме болғанда мен мысалы байқадым, шыққалы берсіз саяхаттың бойындағы бір қасиеттерін бойындағы бір айтқан жоқсыз да осы уақытқа дейін. Иә, иә. Шынымен де бір екеуара сөйлестіңіздер ма негізі? Не байқадыңыз? Сізге сұрақ. Саяхаттың ханымның бойына не байқадыңыз? Ал сізге сұрақ дәл сол сұрақ. Ой, Болат, кімнің басына тиді екен? Кеше осы сұрақты сізге қойған болатынмын. Мен расымен де ойландым. Дұрыс, дұрыс. Расымен де ойландым, үйге барып. Негізі ана ханым. Бар бұл жігіттің ойланады. Негізі осы сәтте келеді, жаңа бәрі құттықтап отыр ғой. Мен де бір құттықтап өткім келіп отыр. Құттықтаңыз, бірақ сосын саяхаттан туралы айтыңыз. Жауап берем, я. Мынау оқу біздің мектеп бітіргеніміз 21 жыл болыпты ғой. Осыны қарай келіп, 40-шы гимназия мектебіне жалын сәлем Шымкент қаласында. И өзіміздің Е класымды бітіргеніме өте қуаныштымын. Е класы. Е класы. Е класы деген мәссаған. Бізде өйткені 9 класстан, мысалы 9-шы класс дейікше, 10-шы класс, 11-шы класс сабақтарда 9 санынан болады, әріптен болады. Жоқ, барлықтарыңыз араласып тұрдыңыздар ма? А, Б, Г, Ғ, Д, Ж, Е. Жоғанда әліпбиді айтпасаңыз, алфавитті білеміз біз? Иә, вот сол сияқты 9-ны сонда бізде. Өйткені үлкен гимназия школы болды да. Кластастарыңызбен араласып тұрасыз ба? Кластастарыммен бәрімен араласам, олар да Астана қаласында, Шымкент қаласында, Ақтау қаласында, Атырау қаласында бәріне деген сол жұмыстарын істеп жатқан кісілердің бәріне еңбектерінің жемісті болып. Кезінде бізге мұғалімдер, ұстаздарымыз үйреткенімізді еске алып сол қанша дегенмен 6-шы класқа дейін мен старосты болдым. Мақсат. Содан кейін бәріне жалпы сәлем. Мектепті еске алу сабағы емес қазір. Жоқ, енді сол осы сәтте дегенде Болаттың сұрағына келсем, саяхатқанның мысалы көзқарасы жаңағы маған қарап қалай айтсам болады, тани білгеннен кейін жақын сөйлесіп әңгіме қылып жаңағы көзқарасы басқа болып тұрды. Нақты-нақты айтсаңызшы, саяхат ханым мына нәрсені жақсы көреді екен, мына нәрсені ұнатпайды екен, қызығушылығы мынандай екен деп. Әңгімеге болатын болса, әңгімеге жақсы тартылатын кісі екен. Әңгімеге. А былай жеке бас адам тұлғай ғой ол, айтсаңызшы. Жоқ, оқығанды жақсы көреді, тамақ жасағанды жақсы көреді деген. Мен енді түсіндіріп айтып беріп отырмын ғой, әңгімеге жақын кісі жаңағы
музыка жағынан ба, не, би жағынан ба, ол жағынан сұрай келген жоқ біз әлі, үлгермедім, өйткені. Ондай сұрау, сұраймын, алдында да сұраған, мен айтпақшы, би, өлеңді еще өзіміз айтамыз деген кезінде. Жиналған кезде, бас қосқан кезде айтатымыз деген. Сонысын айтты, сосын қыдырғанды көп жақсы көреді екен жаңағы. Саябақта деген сияқты. Саяхатқан өзіңіз туралы бірінші тест тұрған сияқты болып отырсыз ба? Жоқ, мен сұрағанды, бұл кісіден сұрағанды айтып беріп отырмын ғой енді. Бұл мен ба деп отырсыз ғой. Жарнама бізде. Тойың тойға ұлассын. Сәрсенбінің сәтінде Диана Ару өз шаңырағынан ұзатылмақ. Жүрек қалауын жолықтырған жанды елдің қай еркесі ұзатпақ. Ертең бір болайық. Эфирде бір болайық жобасы, біз жалғастырамыз, сонымен Мақсат және Саяхатқан ортада. Жан Мақсаттан айтып отырған әңгіме сізге ұнамады-ау дей ме? Жоқ, ұнамады. Ұнамады? Неге? Мен паркте гүлдетуге уақытым да жоқ. Жақсы көретіндей. Сіз туралы негізі сұраған ба еді кездесу барысында, не ұнайды, не ұнамайды деп? Жоқ. Ештеңе сұраған жоқ менен. Ешқандай бір қызығушылық болмады ма жігіт тарапынан? Жоқ. Шынымен де кездестіңіздер ма, жоқ па? Біз кездестік, Анна ханым, иә. Кездестік, отырдық, әңгіме қылдық. Просто мынандай ситуация болып отырды, Анна ханым. Қатысушылардың арасынан бар ғой, маған бір көзқарастары қабылдау жағынан өте ұстам қатты болып отыр да просто. Иә, Анель жаңа, микрофонға айта салыңыз. Сіз... Жаңағы сіздің айтып жатқаныңыз, Мақсат аға, ренжімейік сенді бір... Артық кетіп жатсам, жалпы сіздің саяхатқанға ешқандай қызығушылығыңыз жоқ. Кездесуге барсаңыз да бір бүйтіп отырып қайтатын сияқты, аспанға қарап шы. Не одан не пайда деймін да? Лучше үлкен кісінің қасыңыздағы кісінің жоқтықташ, қасыңыздағы кісінің уақытын алмай қойыңыз. Жалпы жаңағы айтып жатқанымыз, біздің сізді араға қоспай жатқанымыз, оның сіздің жалпы таныстығыңызға қатысқанша мүлдем екі нәрсе. Мысалы бар ғой, Анеля да, сен сұрағыңа жауап беріп кетейін, иә? Мысалы, иә, білесіңдер, мен жаңа қатысушы болып келдім. Алдында мен үміткер болып келген Венераға, дұрыс па? Енді сол кезде мен бұл жерге келіп, мен бұл мақсат болған жоқ, менің алдыма қойған, мен осы жерге келіп қатысушы болып отырамын деп. А мен ойландым, иә, бұл жерде қалай қатысушылар қабылдайды екен деген. Ертең күні қатысушы болып келіп отырған кезде мені қалай қабылдайды деген ой менде болды. Сізді жақсы қабылдап жатқан жоқ па ешкім? Нап-нормально араласып жүрміз. Бірге қайтып қалдық алдында мысалы. Әңгімелесіп бардық. Біз менің үй жағымнан ар жақта тұрады екен. Кішкене жолымыз бір. Анеля, иә, дұрыс, сен өзің жақсы жағынан қарайтындарың бар. Кішкене ішіңіздегі внушениеңіз шығар. Ішінде бір-екі адам бар да, маған қарсы шығатындары бар ғой, осы жерде. Кімдер айтсаңызшы енді? Қайсысы қоспай жатыр? Алдында сөз талабына тақырыптарын қоятын болса, кейде бота қатысып шығып кетеді, кейде маған қарсы шығатындар, кейде әңгімесі болады өзінің. Мадина да кейде сұрақтарын кейде жаудырып кететін ситуациялар болады. Қабылдамаған ситуацияда. Анеля да сияған жағында сенің көзқарасың жақсы. И Венераның да өзіне қазір қабылдамай жүр да, өз адам деген менсінбей осылай қарап жүр. Иә, Венера, түсінем бар ғой, мысалы бар ғой. Мен саған үміткер болып келдім. Иә, мен ондай ой болған жоқ, менде қатысушы болып отырамын осы жерде. Сенімен бірге қалай келістік біз алдында отырған кезде? Аға, қарындас ретінде оқып қалайықшы деп өзің деп маған ұсыныс жасаған тұнсын. Мен қабылдадым. Аға, қарындас ретінде. Мен саған енді қарындас ретінде айтып отырмын соны. Бірақ ондай ала көздікпен қарап, былай сырт жақта, іш жақта жүріп маған ондай не қылдың қажет жоқ. Сәлеміміз түзу, түзу. Бұл жерде қатысушылардың жартысымен, иә, сәлемі түзу. Маған просто Ана ханым бір жер ұнамайтын бар ғой. Мен ешкімге, ешқандай адамның настроениесін түсіп, көңіл күйін қалдырғым келмейді. Мен тіке қараймын ба, тіке қарағым келеді де. Амандастым ма, амандасқым келеді. Таныстық сыртта емес пе? Таныстық сыртта, иә. Просто Анельдің айтып отқаны, бұның бұл жерде қазір білмеймін, Анель неге олай айтып отқаны ма.
сендер барасындар да бит отыра қаласындар, үйтесіндер бүйтесің. Сен көрген жоқсың Анел, дұрыс па? Біздің не істеп, не отырғанымыздың конкретін бұл жерде. Көрген көрмегенде емес. Жалпы осы жерде сіздің сөйлеп жатқаныңыздан, кешірім сұраймын сізден, сіздің сөйлеп жатқаныңыздан Саяхат ханымға ешқандай қызығушылығыңыздың жоқ екені байқалып тұр. Онда неге ол кісінің уақытын алып жүрсіз, қайтара салыңыз одан да деп айтып жатырмын сізге. Және оны шешет мен емес, әрине, өзіңіз қабылдайсыз ғой шешімді. Жоқ, ол шешімді мен қабылдаймын. Сен дұрыс айтасың, өйткені ол шешімді мен қабылдаймын. Өйткені мен оны жібере салып, бұл кісіде зат емес. Жібере салатын бір жерге апарып бере салатын. Енді неге қызығушылығыңызды танытпайсыз? Бұл жерде қызығушылығым бар. Мен просто осындай көңілімде тұрған нәрсені айтқым келіп отыр да осы жерде. Енді қатысушылар әсерін тегізіп жатыр дейді ғой, енді ортаға қоспайтын Бота, Мадина және Венера дейді ғой, қыздардан сұрап өтек. Бота. Қош келдіңіз. Вроде бы қоспай жатқандай мен ештеңе жасап жатқан жоқпын. Ара қатынасымыз біреуде дұрыс сияқты еді ғой дегенім ғой. Қашан мен сізді қоспадым? Қандай мәселеден алып сіз осындай қазір тақырып шығарып отырсыз? Сен алдында осы алдында барысында сен маған осындай бір... Мен сізге ойымды айтқаным үшін бе? Иә, ойыңды қатырдың, ойыңды қойдың иә ішіндегі. Иә. Сонда сен маған қатты кейде қалай айтсам болады, негативтерін айтып қалдың да? Мен соны өзім сөзіме қабылдап қалдым да, өйткені амандасқаның өзіңде де сен басқаша амандастың, басқаларынан қарағанда ондай амандасың. Мысалы мен Мариямен жақсы амандасамын, Назылармен, бәрімен, отырған қатысушылармен бәрін амандасамын. Исламда келіп амандасады бәрі, балдар жігіттерін бәрі амандасады. Мен сізге өзім барып амандасып жатырмын ғой. Сіз ауадан ба, аспаннан ба, бір жақтан алып, мен аспаннан ауадан алған жоқпын. Бүгін сол аяғыңызбен просто да бұл жерде қатысушылар бар ғой. Мысалы сіздерге айтайын деп кетер, кім мені қабылдамайтындар, мысалы қабылдамаса қабылдамай қойсын. Әркім өзіміздің неміз, мнениеміз басқа ғой. Әркім өзінің махаббат алаңына келіп отқаннан кейін өзінің ойын жеткізіп осы жерде отырады. Мен сендердің араларыңда үлкен болғаннан кейін жастарға айтарым просто. Неге Назыл, неге қуанып отырсыз? Жоқ, нормально барлығы. Просто Мақсат ағаның айтып жатқан нәрсесі, мен де қолдайтын нәрсе болған соң қол шапалақтап отырмын да. Ол әңгімені мен де айтқан болатын келген кезде. Жаңағыдай, ол кісінің шынымен де жобадағы көңіл күйі ара қатынасына әсер етеді. Өйткені келген кезде бүкіл осы отырған жерің күні бойы, бүкіл апта бойы осы жақта отырасың. Осы жақтың көңіл күйін адамдардың андай саған деген бір несі, мнениесі ол сенің көңіл күйіңе әсер етеді. Ара қатынаста да сондай болады. Осы бүкіл ойың басқа жақта болады да, осы таныстыққа особо желание болмайды. Жандарым, Назыл, жандарым, не деген сезімтал адам едіңдер? Жалпы қалай деген жүректерің сондай нәзік еді? Білдіңіздер қандай алаңға келгендеріңізді? Осы жаққа келген кезде, Назыл, сен өзің айтасың, сіздер маған ешкім емессіздер деп. Сол сияқты, что посеешь, то и пожнешь. Өзіңде немқұрайлы қарағаннан кейін халық, қатысушылар болсын, өзіңе сондай көзқараспен қарайды. Давайте не ныть, тем более сіз, жасыңыз 35-те. Енді книга жалып Назылға берген сіздің алдыңызға әкеп берейік онда. Жазыңыз, давайте скупую слезу жіберіңіз онда. Жасыңыз 35-те, басты мақсатыңыз не сізде еді? Мақсат қырса, басты мақсатыңыз қандай еді? Ара қатынас құру. Енді осы жерде ақылдасайық енді, кім сізбен қалай оң қолмен амандасты ма, сырт көзге басқаша қарады ма, бетті ма, сүйтті ма дегендей. Мен де жоба басталғаннан кейін үш айдан кейін келген. Венера, сен артық тым кетпей ақ қой айналайын. Сен қарындасың, мен саған конкретно өзімнің сөзімді айтайын. Сен олай саған сөз берді деп тапа-тапа-тапа деп айта берме. Мен сөйлеп болайын. Мен саған айтайын. Біз аға қарындас ретінде қалдық па? Қалдық. Иә, сен сәлемің түзу болсын. Мен сағаласпаймын сізбен. Көзің қарасыңмен кімді? Саудаласпайық қой онда. Анна ханым, тоқтай, ойымды жеткізсем бола ма? Мен сөйлеп алайын, содан кейін сіз айтасыз. Тыңдамай ақ қойыңыз мені. Мен ағалық ретінде осы жерде отырғандарға, осы жердегі жас балдар қазір бәрілеріңіз, сендер бір бірлеріңіз. Не надо, бұл жерде сіздің бір армейский понятияңызды бұл жерге водить етпей ақ қойыңыз. Мен де жобаға шайдан кейін келген болатынмын. Мен сені қатты сыйлаймын, қарындасым ретінде сыйлаймын, әлде де сыйлаймын. Өз бақытыңды тауып кетуіңе тілектеспін. Осы жерде отырсыңдар ғой бәрің осы уақытқа дейін. Бірақ сіздің көзқарасыңызды мен сезбеймін деп отырсыз ба? Сіз келдіңіз ғой түк болмағандай, ара қатынас тоқтаған екі күннен кейін. Түк болмағандай, как с добрым утром. Осы жерге келген кезде не дедіңіз сіз? Ойбай, бір аптаға отпуск алып келдім деп. Кім жаман, мен жаман болдым в итоге. Қазір ара қатынас туралы сұрақ қойсақ, өзіңіз просто басы жоқ, аяқ жоқ хикаяны алып бере алмай отырсыз. Мақсат мырза, осы жерге нағыз мұқтаж, нағыз дайын адам сіз ба, жоқ әлде мен ба? Нақты айтсаңызшы, Саяхат ханымда не ұнады, не ұнамады? Таныстық қалай өтті? Ешқандай сұраққа жауап бере алмайсыз да, бірақ қатысушыларды кінәлайсыз. Олай бронежилет киіп, өзіңізден бүкіл ешқандай қатысы жоқ. Есе бірінші, сенде ара қатынасты қатысушылардың арасында болса ғана көңілің толып, келген үміткерге көзқарасымен қарайсың. Саяхат ханым, иә? Сіздің ойыңыз?
қатысушылар Мақсат Мырзаны қабылдамайды екен, сол себептен сізге көңіл бөлмейді. Осы жерде Мақсатты қолдап кетейін, өйткені осы жерде аға буын Мақсат қой, бәрінің жас үлкені, енді бөліп тастаған тоже болмайды ғой. Пример, бір жерден тауық алып келсең, екіншіге қосылу өте қатты қиын болады, оларға үйреніп алғанша. Сол сияқты кішкене бәріңіздің мақсаттарыңыз бір, осы жерге келген екен, бәріңіз өзімнің жұбымды тауып кетсем екен, бір басым екеу болсын деп келесіздер, иә? Мақсат бәрімізде бір. Мен де осы орындықта отырып тоздырдым 2-3 ай болса да. Бәріміздің мақсатымыз бар. Бұл жерде болғаннан кейін ол пікірталас кезінде болады. Біреуге біреу қарсы шығу болмаса, біреудің сөзі біреуге не қып қалмай. Оған ренжудің еш қажеті жоқ Мақсат бір жағынан. Екіншіден Мақсат Мырзаны былай енді осы жерде ең үлкені кішкене жасын хотя бы сыйлауларыңызға болады. Бұл қоспай қойғандарыңыз енді қатты ұят. Жоқ, мен сыйлағанда емес. Барлығы қосып жатыр. Барлығы сыйлағанда жақсы сыйлаған жоқ. Ол маған ешқандай жамандық істеген жоқ. Кездестік, сөйлесіп жатырмыз. Енді білмеймін, енді ойында может басқа адам бар. Саяхат ханым, сұрақ қойыншы сізге. Біздің басты мақсатымыз осы жерге келіп не? Жаңа келген қатысушылардың көңілін аулап, дос іздеу ма бізге? Жоқ, жай ғана айтыңызшы, любой коллективқа барған кезде, мектептен мектеп ауыстырған кезде, любой новенький адам, егер де даже давка болмаса да, Саяхат ханым, тоқтап кетейінші ойымда, давка болмаса да, жаңа ортаға қосылған адам в любом случае дискомфорт сезеді. Себебі басқа орта, басқа адамдар, оның барлығы түсінікті. Бірақ бұл алаңға келген кезде, әшінен әшін келген жоқ қой, пікір талас болады дегенде. Енді пікір талас болғаны үшін жоқ әлдемен. Мен нақты мойындайым, Мақсат ағамен мүлдем контактировать етпеймін, амандаспаймын, мүлдем контактировать етпеймін. И барлығы жақсы. Сіз күліп өтіп кетесіз мен қасына, мен күліп өтіп кетемін. Бірақ мен сізге бір қарсы алысып, бірдеме жасағанымды көрдіңіз ба? Себебі ана ханым, көп адамдар маған Инстаграм желісінде жазады да, Мақсат ағаға тиісе береді. Бір неңіз кездеріңіз болады, не себепті? Мен айтқан болатын, егер де қаласаңыз Мақсат ағаның жобатын алып кеттіңіз, сондай сезімтал жігіт болса, сондай прям қатты жүрегіне алатын ер азамат болса, білмеймін ғой енді. Жалпы сізге айтқым келеді, қаншалықты дұрыс, егер де нақты сөйлесетін болсаңыз, келіп айтатыныңыз, Венера қарындас, мен түсінген жоқпын, не болды саған? Конкретті маған претензияң бар ма дегенде? Мына жақта тек қана Венера емес. Жоқ, Венера, мен сіздің ойыңызға толық келсем, бірақ бұл жерде қабылдайтын сіздер ортаға да байланысты ғой. Мына жақта қыздар бір адамның әңгімесі болмасыншы, айтты ма Венера, Бота, Мадина, сіз де жүрсіз ғой сол тізімде. Мен білмеймін неғып жүргенімді, қазір өзім таң қалып тұрмын. Алдында мысалы әңгіме болған кезде де, ортаға шыққан кезде вообще негізі Мақсат аға сіздің тарапыңызға да пікір айтқан емеспін, ортаға шығып отырған кезде де пікір айтқан емеспін. Қайдан шығарып алған нәрсе? Соны мысалы Ботаға айттыңыз, иә, сен маған қарсы шығасың сөзіммен деп, маған айтсыз қарсы шығасың деп, Венера ханымға айтып жатырсыз бөлесіз деп. Сонда ол вообще сізбен амандаспайды, көріспейтін адамды қалай бөледі деп айтасыз? Және де мына жақта Бота қарсы шықса, бұл шын айтқанда сіз шынымен де қайыққа келгеніңізді білесіз ғой. Осыған дейін көрдіңіз барлығын. Сөзге қарсы шығатын білесіздер. Өйткені сіздің мышлениеңізбен Ботаның, менің, Венераның, басқа да қатысушылардың мышлениесі бірдей келмейді. Сізді қазір мысалы Назыл қорғап отыр ғой сізді қазір. Бір екі күн өтсін, Назылдың пікірі сізбен сай келмей, сізге басқа пікір айтуы да мүмкін. Сіз оны қабылдай алмай, сонда Назылға да ренжисіз ба? Мен ешқандай ренішім жоқ. Просто әркімнің амандасуы бар өзінің, сәлемі түзу болсын. Жоқ, маған айтыңызшы, по факту маған айтыңызшы, сен осындай кезде қарсы шықтың деп. Мен сізге қарсы шықпаймын, қайдан алып отырсыз? Жоқ, хорошо, мен де өзім пікірім басқасы можна. Жоқ, сіз маған айтыңызшы, сен осындай жерде өзің. Просто да, сендерге айтарым бар ғой, мысалы бар ғой, Мадина да, мысалы былай қарап отырсаң, мына жерде сендердің істеп атқан тірліктерің вообще негізі жарасымсыз бар ғой. Бір-бірлеріңмен ұрсасыңдар, үйтесіңдер, махаббат боласыңдар, екі-үш күн айналайындар ау, кішкене оянсаңдаршы, махаббат алаңы болғаннан кейін сөз салып, жақсылап, кезіндегідей бол, әңгіме болу керек. Қол жерде не болды шеді бастан? Біз соны күтіп отырмыз ғой. Соны айтама деп күтіп отырмыз ғой. Енді мен айтуын айтып отырмын бұл кісіге де, мен өзім таныстығым жалғаса отыр. Өйткені мен көкейімде тұрғанымды айтып жеткізіп отырмын. Қатысушылардың арасындағы ұрыс керіс болған менде. Мен ренжімеңіз Мақсат. Сіз Венераға үміткер болып келген кезде менің көзіме басқаша көріндіңіз. Қазір сіз басқа адам болып тұрсыз. Білмеймін, сіз өзіңізді алып шығу үшін ба, махаббат, махаббат дейсіз. Дұрыс, мен де сол үшін күресемін. Таныстық болсын, жұптық өмір жалғасын. Бірақ Саяхат ханым туралы бір айтыңыздар, қандай жаңалықтарыңыз бар деген кезде, сіз ол тақырыптан бұрыласыз да, мені қатысушылар қабылдамайды деп, басқа бағытқа бұрып отырсыз. Өзіңіз сондағы қателікті жасап. Болады. Бұл жерде ешқандай қателік көріп тұрған жоқпын. Таныстық жалғас, сөйлестік. Мәке, алдыңғы буын ағамсыз, мен сізге бір
ақыл айтып неткенімді жарамас, бірақ десе жерлес біз сізің артыңыздан еріп келе жатқан ініңізбін. Бірақ енді сырт көз сыншы дейді ғой. Мен айтайын, мен бірінші келген кезде бір аура болады, сонда бір өзіңді өзің шектейсің. Бірақ сен ол кезде ешкім шектеп отқан жоқ. Бірақ сол кезде мен санамда бір түйсік түйдім. Мен біреуге неліктен ұнауым керек деген нәрсе де, мысалы. Бірақ барлығы мен жақсы қабылдады. Ешкім шектеткен жоқ. Ол өзіңнің мінезіңе байланысты да сіңісіп кету. Біріншіден бұл айтарым, екіншіден егер сен ұнатпаса, пусть ұнатпай қойсын, мысалы, біреуге ұнау үшін келген жоқпыз өмірге, шындап келгенде де, оны қабылдап, жүрекке қабылдайтын мен анау бітті, бітті дейтіндей, жалпы ер азаматқа тән нәрсе емес та, біріншіден. Енді ары қарай қабылдау, қабылдама өзіңізден. Сосын, мысалы, сөзіңіздің бастайсыз, соңы бір өтірмен қалады да, басқа тақырыпқа өтіп кетіп жатсыз. Бұл жерде. Бір сіз мысалы қазір саяхат ханым арасында болған жағдайда нүктесін қойып, одан кейін барып екінші тақырыпқа өтуіңізге болады. Мені, иә, сендер жақтырмай жүрсіңдер. Мені не жамандық көріп жүрсіңдер. Конкретно осында оны нүктесін қойғаннан кейін үшінші тақырып қандай тақырып ашыңыз, соны солай етсеңіз әдемірақ болады деген ғой. Інілік менің сізге деген өтінішім деп қабылдаңыз. Гүлмира, иә. Иә, Назыл, сенің келгеніңе қанша болды проектке? Назыл, микрофонға. Жоқ, бір ай енді болды ғой, демес ма? Өзім келгенімді айтып кетейін. Келген кезде мына жерге менде мынандай чувство болды. Действительно, жаңа Болат айтып отыр ғой, ешкім сені жақтыртпай жатқан жоқ, бірақ өзіңде анандай болады. Действительно, неге бұлай, неге ана? Енді шынымен оларды да түсінуге болады. Енді сен келдің, и олар не үшін сені прям бұлай құшақ асып, прям құшақ ашып, ондай бәріміз амандасамыз, аманымыз түзу, бірақ соңғы мен бір апта действительно шынымен де былай жүрдім. Кіммен қалай сөйлесу керек? Мен бақыладым, кімнің мінезі қандай. Оған дейін мен ешкімге андай бір сөз де айтқан жоқпын, көңіліне тиген де жоқпын. Өзіме өзім не жасадым? Анализ жасадым. Кіммен қалай сөйлесуге болады? Өйткені сен бір ортаға барған кезде сені мүмкін емес бәрі былай жаным, күнім кел деп әркім сені просто сәлеметсіз бе, сәлем, привет, қалай дейді. Болды. Мен бір апта солай кетіп жүрдім. Сәлем, сәлем, пока-пока. И все, болды ондай. Ар жағында ол өзіңізге байланысты. Қазір Аллаға шүкір, бәрімен сөйлесем, бәрімен аманым түзу. Ол адамның өзіне де байланысты да. Сіз осы ортаға келдіңіз, мүмкін сіздің де ойлап жатқаныңыз бар шығар. Бұлар неге мені қабылдамай жатыр деп. Бірақ оның бәрі сіздің өзіңізге байланысты. Бірақ келген кезде айтайын, сондай адамның ішінде болады. Менде де болды ол. Жаңа Болат та айтып отыр, менде де болды. Өз-өзіңді мүмкін шеттетесің да, сондай болуы мүмкін. Самовнушение дейді ма бірдеңе. Бірақ сіз енді өмір көргенсіз, жұмыс орнында жұмыс істегенсіз, адамдармен қалай сөйлесу керек екенін білесіз. Сондықтан олай емес, сізде біраз бақылаңыз, кіммен қалай сөйлесу керек. Бір мүмкін біреумен общий тема табылып қалады. Сондай болады да, содан кейін арақатынас түзелуі мүмкін. Жақсы, Бека. Енді жарайды, жаңа адам екен, кезінде бізде бір ортаға жаңа болып келген шығармыз. Бірақ ең басты мақсат сол, адаммен танысу, көңіл бөлу сол ғой бізде. Иә, енді мәке сіздің айтып отқаныңыз не шыны керек, өте орынсыз нәрсе айтып отырсыз. Бөлек тетет деген сияқты, бірақ сіз өзіңізді ұстауыңыз мен байқап жүрмін, сырт көзден қараймын. Бір түрлі ма, сонда бір нәрсе ұстайсыз, өйткені әңгімеге тартылмайсыз мүлдем. Өйткені біз қатысушылар отырамыз, ешкім ешкімді әңгімеге шақырмайды. Шыны керек, өздері айтып сөйлесіп кетеді, тіл табысып кетеді. Ал сіз мүлдем ондайға жоқсыз, телефон шұқылап отырасыз, либо далада телефон сөйлесіп жүрсіз, болды. Басқа мен сізді келіп біреумен араласып, немесе бір сөйлесіп, немесе біз общий группа отырған кезде келіп, сол әңгімеге тартылып отырғаныңыз мүлдем көрген жоқпын, шыны керек. Мүмкін кінәсіз өзіңізден іздейсіз. Иә, мен де басында үміткер болып келген кезде мен өте күшті қарсы алдық қатысушылардың бәрі. Қатысушы болып келдім, бәрімен жақсы араласып кеттім сразу. Мен тартқан жоқ ешкім, ана ханым, наоборот, мен өзім тартылдым, бәрімен араласып кеттім. Тура солай сіз де істесеңіз болады негізі. Жақсы, уақыт бізде аздау болып тұр, сондықтан айта қойыңыз. Ана ханым, менде бір не бар, мен бүгіннен бастап таныстықты тоқтатамын, өйткені біз екеуміз екі түрлі адамбыз, маған тура келмейді бұл адам. Мен ойлағам, енді шынымен таныстық алаң болған екен, танысып көрейін деген, бірақ екеуміз екі түрлі адамбыз. Өзім таныстықты тоқтатқым келіп бүгін. Мен де сол айтайын дегем, ана ханым. Просто таныстықты тоқтатайын деген себебім талабыма сай келмейтін, талабыма сай келмейді. Алдында мен өзім талабымды айтқан болатынмын. Жарайды, жақсы, таныстық тоқтат деп қабылдаймыз. Ортақ шешіммен. Саяхат ханым, көп рахмет, күліп жүріңіз. Шығарып салайық.
жақсы эфирді жалғастырайық. Басты мақсаттарыңызды, келген ойларыңызды ұмытпаңыздар. Біреу-біреуге жағу емес, келген адамға көңіл бөлу. Сондықтан қазір біз шымылдықты жауып алайық. Және үміткер кімге келді, соны анықтайық. Венера, Анель, тағы кім? Гүлмира, Айбек те жоқ. Сосын тағы да Гауһар. Басқаларында бар ма? Бота да бар. Так, кімде? Жақсы. Олай болса дайын отырыңыздар. Себебі үміткер Айбек сізді таңдады. Қалайсыз? Неужели келді, анахан? Жақсы. Келді, келді. Бағанадан бері өзіңізге көрсетіп отырсыз ғой, маған, маған деп. Күттіңіз ау? Күттім, конечно, анахан. Қатты күттім десем айтсам болады. Енді талаптарыңыз өзгерген жоқ па? Сұрақтарыңыз барлығы дайын ба? Біраз болды негізі отырмалым ерге. Дайындалыңыз, уақыт берейін қазір, 2-3 минут бізде жарнама. Айбекке кім келді екен? Жарнамадан кейін білетін боласыз. Жалғастырамыз, Айбек ортаға шықты, шымылдық жабық, яғни үміткер келді деген сөз. Адам шықпай жатып, менің кешім бүгін бос емес деп айтып жатсыз, баратын жеріңіз бар мейді? Яна хан, баратын жер бол, пока құпия деп айтсам болады. Құпия? Құпия. Жігіттердің баратын жері, естуім бойынша. Құпия, Яна хан. Біздің бір жігіттерге қатысы бар, жарайды, мүмкін айта жатарсыз бүгін эфир барысында. Танысуға дайынсыз ғой? Дайынмын, Яна хан. Шақырайық па? Шақырайық. Танысуға сіздер дайынсыздар ма? Үндемей отырсыздар ғой бағанадан бері. Шақырайық, келе қойыңыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Біздің жобамызға қош келдіңіз. Бетпердеңізді шеше қойыңыз. Танысайық, сізді көрейік. Есіміңіз? Есімім Гүлнұр болады. Гүлнұр? Иә. Yeah. Өте қуаныштымыз. Микрофон ұстамай қойыңыз, емін еркін отырай беріңіз. Жасыңыз нешеде? Жасым 26-ты. 26. Қай жақтан боласыз? Алматы облысы Кербұлақ ауданынан боламын. Немен айналысасыз? Кәсіпкер өзім жеке. Кәсіпкер жеке өзіңіздің бизнесіңіз бар. Иә, кішігірім көп. Ал отбасыңыз туралы айта кетіңіз. Отбасым негізі ажырасқанмын. Ажырасқанмын? Иә. Екі балам бар. Көп болды ма ажырасқаныңызға? Қатты көп емес, бір жыл болды. Бір жыл көлемінде. Балаларыңыз нешеде? 3 жаста, 5 айлық. 5 айлық? Иә. Кішкентай екен ғой балапаныңыз. Иә, кішкентай. Өзіңізбен бірге алып келген бе едіңіз, әлде қарасып жүрген кісілер бар ма? Жоқ, қарасып жүрген кісі бар. Бүгін жұмыстармен кетіп қалды, бірақ өзіммен бірге алып жүрмін ғой. Балаларыңыз осында ма қазір? Осында. Айбекпен солай танысуға келдіңіз ба? Неге Айбекті таңдадыңыз? Енді өміріміз ұқсас. Жақсы адам, тағдырлас. Эфирден көріп жүрсіз ба? Инстаграм желісі арқылы ма? Эфирден. Басынан бастап көремін. Несімен көзге түсті? Мінез жағы кішкене ұнады. Ұнады? Иә, өзіме де солай кішкене қаталдау. Қатты-қатты айтатын жігіт керек па сізге де, тік мінезді? Ал жақсы, танысыңыздар. Саламатсыз ба, есіміңіз кім болады? Саламатсыз ба, есімім Гүлнұр болады. Гүлнұр? Аха. Кербұлақтан келдім дейсіз ба? Иә. Негізі Алматыда тұрамын. Шеңгелді жақ қой, иә? Иә, сол жақ. Бағана ұлдарыңыз жасын айтып кетсеңіз, екі ұл ма сол кезде? Жоқ, ұлым 3 жаста, қызым 5 айлық. Қызыңыз 5 айлық. Ажырасқаныңызға сол кезде 5 ай болды ма? Жоқ, 1 жыл болды. Аяғым ауыр кезде ажырасып кеттім. Ренжімесеңіз бір себептен айтып кете аласыз ба? Не үшін ондай жағдай болып қалды? Қазір айта жатар, сөзіңізді бөлек етейінші, иә, бота барып шығып келе қойыңыз. Ботамызда белгілі бір себептерге байланысты шықты ма, әлде үміткер келгеннен кейін ба? Белгілі дейді. Жақсы. Иә, айта қойыңыз, Гүлнұр. Қандай сұрақ қойды? Айбек, қайталап өтіңіз. Қандай бір себептерін айтып кетесіз ба? Ажырасқан себептерін егер? Ажырасқан себебім енді екі жақтан да болады ғой, бір жақтан кетпейді қателік. Өзіңізге айтсам жеке. Болашақта енді бәрі жақсы болатын ара қатынас, қанша уақытта дайынсыз үйленуге?
Если бәрі жақсы болатса, 4-5 айда дайын шығармын. Отбасыңызда қанша ағайындысыз? 5. 5 ана. Әке-шешеңіз толыққан бар, отбасыңыз? Иә, бар. Жақсы. Енді кішкентайым 5 айлық деп айтып жатсыз ғой, ажырасқан ма 1 жыл болды дейсіз. Сонда сіз жүкті кезіңізде ажырасып кеткенсіз ба? Иә, иә. Отбасын сақтап қалуға ешқандай мүмкіндіктер болмады ма? Болмады. Бірге қанша жыл болдыңыздар? 2021 жасымнан бастап бірге болдық қой. Қазір 26-да жасым. 5 жылдың көлемі 4 жыл, қазір 1 жылды есепке алатын болсақ. Өзіңіздің қалауыңызбен тұрмысқа шықтыңыз ба? Алып қашып кету болды ма әлде? Жоқ, алып қашып кету ондай болған жоқ. Өзімнің қалауыммен жақсы көрген адамыма. Ол былай той ондай ештеңе болған жоқ. Екен отбасымыз ол жақта дұрыс болмады, мен жақта дұрыс болмады. Азаматтық неке ғой. Азаматтық неке? Неке қиылмаған ба сонда? Жоқ, неке қиылмаған. Балалар кімнің атында? Балалар өз атында. Сіздің? Иә. Тегіңіз сіздерден? Иә, иә. Ер азамат сонда көмектесіп өтіп не істемей ма? Ешқандай атсалыспай ма? Көмектеседі ол. Ақшалай, былай, алимент. Ақшалай көмектеседі, иә. Кішкене қиындау екен, Гауһар. Гүлнұр, қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Қадамыңызға бүтсін, бірақ қазір қатты айтсам кешірім сұраймын. Бірақ кішкентай балаңыз 5 ай екен, тым ерте деп ойламайсыз ба? Келгеніңіз, жігіт іздеп, болашақ жарыңыз іздеп, кішкене балаңыз хотя бы 1 жасқа келгеннен кейін бірақ келсеңіз деген ойдамын да. 5 айлық баламен менің ойымша кішкене ертерек деп ойлаймын. Иә, ертесі ерте. Енді өмір болғасын көру керек қой. Может, Айбекпен жақсы болып кетеріміз білмеймін. Балаларыма да әке керек, көмектесетін, қасында жүретін адам керек мысалы. Ал сіздің бұрынғы жұбайыңыз сізге мүлдем көмектеспейді? Көмектеседі, енді балаларына көмектеседі, маған емес қой. Балаларына көмектеседі. Сіз сол ата-анаңызбен бірге тұрасыз ба қазір? Бөлек тұрасыз ба? Жоқ, өзім неде, пәтерде тұрамын, квартирада. А, пәтерде өзіңіз екі балаңызбен бірге тұрасыз? Иә, тәтем бар қасымда. Жақсы, Самат. Самат, балапан пайда болғалы бір көп сөйлемейтін бопты. Қош келдіңіз, саламатсыз ба? Аха, саламат. Енді Ана ханым, осы жерде азаматтық неке, неке деп қанша рет айтамыз ғой. Азаматтық некенің бір қыры ол жаңағындай үйленбей жаңа бала тауып не боймес сияқты еді. Мақсат негізінде просто арада жаңағындай біздің енді менталитетке келмегеннен кейін арада қарым-қатынасты сынау мәселесі деп біз қабылдасақ болар еді. Бұл жерде бір азаматтық некеде тұрба бала табу деген нәрсе емес та, сол жағынан мен құптамаймын ол нәрсені. Егер болашақта Айбек екеуіңіз бірге болатсаңыздар, Айбекке сондай бір ұсыныс тастар ма едіңіз? Сізге сол маңызды ма азаматтық некеде тұру, или әлде сіз ол жерден бір не алдыңыз ба, жаңағындай бір сабақ алдыңыз ба, бұндай азаматтық неке деген болмайды екен деген сияқты? Қалай ойлайсыз? Әрине аласың ғой, өмірде сабақ алдым. Азаматтық неке емес, былай үйленіп солай заңды түрде үйленгім келеді. Айбек, саған өзің көзқарасың қалай ондай нәрсеге? Азаматтық некеге ма? Иә, азаматтық некеге мен түбегейлі қарсымын. Өйткені көрдің ба қандай не болып отыр? Мысалы Алланың алдында некең қиылмаса ол таза болмайды да. Ол дүние қанша сен қаншалықты не бол, қандай жағдайың болсын, ол таза болмайды, берекесі болмайды. А егер сен Алланың алдында таза некеңді қиып тойын жасамасаң, ештеңке жасамасаң да, ол сенің берекесі болады да ол дүние. Мен сол себепті түбегейлі қарсымын азаматтық некеге. Мехмет, сіз де осы тақырыпқа қатысты ойыңызды өзгерткен едіңіз? Иә, Ана ханым, ойым өзгерді. Мен де бірінші келген кезде проектке, жобаға келген кезде айтқан едім, мен азаматтық некеде енді жүрген қызыммен 1 жыл тұрдық бір үйде. Бірақ мен анандай қолдамаймын, енді көріп жүрміз ғой, ол бала туу деген сол аспау керек та, бір шекара бар, сол шекараны аспау керек тұрған кезде. Ол тұру дегенде ой сол жаққа кетпеу керек та, просто қызды жақын тану үшін бір үйде тұрып азандан іздейді, ситуацияларда қандай болады. Сыртта былай кездесіп жүргенде тани алмайсың ғой, сол үшін бір үйде тұру дегенде солай тұрғанмын қызыммен. Бірақ менде ондай ештеңе жоқ, артық ештеңе болған жоқ. Гүлнұр, сіз сол жігітпен бас қосқан кезде, бірінші балаларыңыз дүниеге келген кезде сіздің әке-шешеңіз ештеңе айтқан жоқ па? Енді болады кейде, иә, кішкене тұра тұрайық, көрейік, бірақ бала дүниеге келген ол басқа жауапкершілік қой. Жігіт қадам жасамай ма деген сияқты бір. Жоқ, айтты. Әкем жақтан тарапынан айтты ғой. Біз отбасым жағын негізі Айбектің өзіне айтқаным дұрыс болар еді. А, ол жағын қозғағыңыз келмейді, иә? Жарайды, таныстық туралы сұрайық, басқа да сұрақтарыңыз болса, Бека. Негізі мен де Ана ханым ондай нәрсеге түбегейлі қарсымын. Енді шетелдің, Европаның дәстүріне еліктеп
өзіңіздің тағдырыңызды кішкене болсын бір ойраңдатып алғаныңызға өкінесіз ба? Және де айтар ақылыңыз, кеңесіңіз бар ма? Ол нәрсенің, мысалы, көріп тұрсын, енді ешқандай пайдасы жоқ. Әрине, өкінем. Азаматтық некеге үйленген дұрыс сияқты азаматтық некеден. Және де, енді қатты сынамайық қояйық. Өзінің өмірі, өзінің тағдыры солай мүмкін болып қалғанда шығар. Қалай бар, біз жағдайды факт бойынша солай қабылдай саламыз. Жарайды, тағы да қояр сұрағым енді ажырасқаныма бір жыл болды деп жатсыз ғой. Қазір осы бағдарлама күйеуіңіз көріп қалып, сізге хабарласып, қызғанып, мысалы, қайтадан қосылайық десе, сіз қабылдар ма едіңіз? Жоқ. Қабылдамаймын. Я, Анел. Жаңа айтып жатыр ғой. Шетелдің нелеріне, традицияларына не істедіңдер, еліктедіңдер деп. Ол еліктеу емес қой, просто тағдыр сондай болып қалды. Өмірде неше түрлі жағдай болады, сен бүгін мысалы не боларын, ертең не боларын, алдағы уақытта не боларын білмейсің ғой. Ондай жағдай мен де басынан өткен, өздерің білесіңдер мысалы. Дәл осындай болмаса да ұқсас жағдайда, сондықтан алдағы уақытта мысалы не жағдай болатынына ешкім кепілдік бере алмайды. Жоқ, Анел, бір нәрсе айтып кетейінші. Бұл нәрсе шетелден де Бекан айтып отқан нәрсесін дұрыс нәрсе айтып отыр да. Неге мұсылмансың ба, мұсылмансың ба, сен некең қидыр? Дұрыс нәрсе, әрине, мен былай айтып жатырмын, то что ол қыз еліктеген жоқ шығар мүмкін. Жоқ, ол мен нәрсе тағы толықтырайын дейінші, Анна ханым, ол ондай азаматтық неке деген мен түсінің былай. Адам өзін сыйламайды және бір бірін пайдаланады. Олды Айбек өтіп қатты сынамай қойыңыздар, жеке өміріне біз басына кіріп шыққан жоқпыз ғой, білмейміз қалай болған. Келді ма қыз, қалай келді, қыз келіншек солай қабылдайық. Әлде ол таныстыққа әсерін тигізуі мүмкін ба? Өткен өміріне мен Анна ханым ешқандай не айтамын, просто менің ойым бұл Гүлнұрға емес, просто мен азаматтық неке дегенге ойымды айтып жатырмын, бұл басқа артықшылық. Енді ажырасқанына бір жыл болыпты, соған қалай қарайсыз? Аз уақыт өтті ме? Аз уақыт негізі, Анна ханым, бір жыл аз. Аз? Бірақ не себеп білмейміз ғой, Анна ханым. Енді жеке өзіңізге айтамын деп айтып отыр ғой, Гүлмира. Менің тағы ауыр тема болып кететін сияқты ғой, бірақ сұрағым келіп тұр. Мейлі, қойыңыз сұрағыңызды. Екеулеріңізге де сұрақ, қош келдіңіз. Айгер, енді танысу алаңы ғой, Айбекпен іштеңе шықпаса, егер енді сыртта енді қаншама халық көреді ғой, бір ер азамат сізді ұнатып қалған болса, сондай екі баласымен тоқалдыққа аламын десе, ойыңыз қандай? Және Айбекке сұрайтын сұрағым, өзіңнің сол ертең болашақта сенің барлық жеткілікті болып, Алла қаласа бәрі жақсы болып бара жатса, екінші әйел алуға көз қарасың қалай? Мен тоқалдыққа түбегейлі қарсымын, Анна ханым. Ол бір әйел адамның өзін, Анна ханым, мәселе жеткізу неде емес, жағдай бар жоқта емес, бірақ басқа да бір, білмеймін мен олай, есте алмайтын сияқты тоқалдық аламайтын сияқты. Гүлнұр, өзіңіздің ойыңыз? Білмеймін, енді тоқал дұрыс емес сияқты, тоқал болғым келмейді. Егер де сол бір ер азаматтың... Өзіммен тағдырлас адам болса, болады. Баласы болса, қабылдаймын. Мысал үшін бір жас үлкен делік бір ер азамат жақсы жерде жұмыс жасайды, балалары өскен, сізге көмектесе, мақшалай, бірақ біз үйлен алмаймыз бірге, тұра алмаймыз десе. Ондайға қарсымын. Қарсысыз. Болады? Әр түрлі жағдайлар болады ғой өмірде. Қош келдіңіз, саламатсыз ба? Мен сізге сұрағым, егер болашақта, мысалы, үйленіп жатсаңыз, отбасыңыздың былай айтқанда құлдырамау үшін, қайта, мысалы, бірінші қателік жасамау үшін не істейтініңіз? Сізде, мысалы, қазір біріншісі ажырасу болды ғой енді, азаматтық неке болса да. Сол нәрсені қайталамау үшін, жалпы, қандай құрбандыққа барар едіңіз? Қайталамау үшін? Мына нәрсені қайталамаймын, көзім жетті дейтіндей нәрселеріңіз бар? Осыдан сабақ алдым деген сияқты. Жоқ, енді біліп барып үйленесің ғой ол адамға. Білмеймін енді. Жалпы өзіңіздің кінәңіз қандай, мысалы? Айтып отырсыз ғой, негізі екі адам нетеді. Бір, мысалы, ұрыстың өзінде екі адам кінәлі болады. Міндетті түрде ол бір адам кінәлі деп бір жаққа жауап қоюға болмайды. Өзіңіздің, мысалы, кінәңіз қалай болды, мысалы? Өйткені мінезіміз келіспеді ғой. Мінез? Мінезіңіз қандай? Ол мен өзім немін ғой, ондай қырсықтау ма? Қырсықтау ма? Жоқ, ондай қатты қырсық емеспін. Сөз көтере алмаймын да. Осы нәрселерді ашып айтқан жөнді, өйткені Айбек мырза оны білгенде дұрыс шығар, чтобы сіздің сол мінездеріңізді кішкене бүйтіп айналып өтіп деген сияқты, немесе өзінің бір пікірлерін қосып сол жағынан ашығын айтқаныңыз дұрыс деп ойлаймыз да біз. Соны емін еркін айтсаңыз сол жағын. Мінезіңіз қандай, Гүлнұр? Ұян.
А? Қырсық емеспін, ұян. Ұян? Иә. Жақсы. Кішкене әңгімелеріңіз қазір енді жарасатын шығар деп ойлаймын. Бір-бірімізбен бірінші көрісіп, танысып, иә, шымылдықты ашып алайық. Ашып алайық. Шымылдық ашылсын. Шымылдық ашылды, көзіңізді алмай қарадыңыз ғой, Гүлнұр. Жігіт ұнады ау. Иә? Ау. Жақсы жігітті таңдап келдіңіз ғой. Айбек, қалайсыздар? Иә, қош келдіңіз. Мені таңдап келгеніңізге көп-көп рахмет. Бір нәрсе сұрағым келіп тұр сізден. Мысалы, қазір сіз екі баламен қазір қалдыңыз ғой өзіңіз. Сіздің ер адамға деген көзқарасыңыз қаншалықты өзгерді? Сенімділік деген нәрсе болады, сенбеушілік деген, сыйластық деген, ол бәрібір де ол қанша дегенмен басқа екінші адамға қадам басудың өзінде де адам ойын жинақтап, сол нәрсеге қателеспейін деп қадам басады. Сізге бұл аз уақыт емес пе, осы сұрақтарға жауап берсеңіз? Аз уақыт емес сияқты. Енді өмірде көрмегенді көрдік қой, болашақта бәрі жақсы болған қалайын, сондықтан бағымды сынап кел. Жоқ, ер адамға деген көзқарасыңыз қаншалықты өзгерді ажырасқаннан кейін? Өзгереді ғой енді. Иә, сенімсіздік пайда болмады ма деген сұрақ. Сенімсіздік пайда болады, иә. Енді білмеймін, көреміз. Болашақты көре жатармыз ба? Тұрмысқа шығуға жалпы асығасыз ба? Сіз бұрынғы жолдасыңызбен қанша уақыт араластыңыз? 4-5 жыл. 4-5 жыл араласып, содан кейін азаматтық некеге тұрдыңыздар ма? Жоқ, 2 жыл араластық, одан кейін 4 жылдай тұрдық қой. Ал қазір? Егерде барлығы жақсы болса, асығасыз ба, жоқ әлде уақыт керек па сізге? Жоқ, енді қатты асығып үйленуге келген жоқпын, енді танысып көреміз қалай болады. Қазір жұмыс жасамайсыз ба? Қазір үйде өзім жеке кішігірім саудамен айналысам. Инстаграмда былай онлайн жұмыстар істеймін. Жақсы, кезек бізде жарнамада. Таныстық жалғаса ма, жоқ па, сәлден соң білетін боласыздар. Сәрсенбінің сәтінде Диана Ару өз шаңырағынан ұзатылмақ. Жүрек қалауын жолықтырған жанды елдің қай еркесі ұзатпақ. Ертең бір болайық. Ал әңгімемізді жалғастырайық. Кішкентайыңызды жаңа жарнама кезде келдіңіз. Кімнің қолында жүр? Біреуге тапсырып кеттіңіз бе? Иә, осы жерде қыздарға тапсырдым. Біздің қыздарға ма, редакцияға? Көрдіңіз бе сіз Айбек? Иә, көріп қойдым оны. Тәтті екен? Иә, тәтті. Кішкентайды болыңыз келіп кетті ма? Иә, бала бақпағалы біраз болды негізі. Нәрестені особенно. Сұрақ қойыңыз, танысыңыздар ары қарай. Иә, бағана айтып, жарнамада сөйлесіп отырды да, кіммен тұрасыз, қалай тұрасыз деп. Негізі қазір үйде емес, сол жұмысыңыз үйде отырып па или қалай? Үйде отырып, иә. Кішігірім кәсіптеніз, иә? Иә, иә. Құпия айтып кетесіз ба, қандай? Балалар киімі. А, балалар киімі? Иә, ұсақ түйек. Саудалайсыз, иә? Аха. Жақсы. Жарайды, қатысушыларға кезек берейік. Сулфан?
Сәтсіба, қош келдіңіз. Мен сұрағым азаматтық неке деп жатыр ғой, 4 жыл көлемінде таныс болдық деп жатсыз. Сол уақыт аралығында жалпы жігіттің туысқандарымен таныстыңыз ба, араластыңыз ба? Біз екі жаққа кетейін деп жатырмыз, екі балам бар деген кезде ол кісілердің көзқарасы қалай болды? Сол жағы қызығырақ болып тұр. Иә, таныстым. Енем болды. Бұрынғы күйеуімнің мамасы. Той томалақтарға барып араласып жүрдіңіздер иә бір-біріңізбен. Тек азаматтық неке заңды болған жоқ. Заңды болған жоқ. Былай қатты да көп туыстармен ол араласпайды да, ол күйеуімші бұрынғы. А мен де тұрсы солай кішкене. Жас аралықтарыңыз қанша болды жолдасыңызбен? 6 жас үлкен болды мен. Жақсы, Анел. Гүлнұр, жаңа сіз айтып жаттыңыз ғой, сөз көтере алмаймын деп. Жалпы осында келгеннен кейін барлығымызға неше түрлі пікірлер жазылады, комментарий жазылады. YouTube-та да, Instagram-да да. Сіз сол нәрсе, сол жақта мысалы көп нәрселерді қарайды келген үміткерлер. Сіз егер қарап жатсаңыз, көңіліңізге тиетін көптеген ауыр сөздер жазылуы да мүмкін әбден. Өйткені өз басыма да жазылып жатыр сондай әңгімелер. Сол нәрсені ертеңгіні көтере алмай келмей қалуыңыз мүмкін ба? Жоқ, келемін. Өмір болған соң жазады ғой енді, көтересің ғой барлық сөзді де. Бәрін. Просто алдын ала сізге айтып жатырмында, қазір бізде мысалы мен де ажырасқаным ғой, менің де екі қызым бар. Көп деген неше түрлі ауыр комментарийлер жазылады, сол нәрсеге дайын болғаныңыз дұрыс сияқты. Бека, палауын жеп белсенді бүгін. Енді бізде енді Айбектің өзінің талаптары бар, сіздің де негізі жігітке қояр талаптарыңыз бар ма? Қандай азаматты көре аласыз деген ғой енді өзіңіз? Қатты особо бір талабым жоқ. Өз балаларымды туған әкесіндей, туған баласындай көрсе деп ойлаймын. Жарайды, жақсы. Енді шешіміңізді Айбек айта қойыңыз, танысып көргіңіз келе ме? Яна ханым, енді тағдырлас, әңгімеміз жарасады деген ойдамын, сол себепті таныстық жалғасады. Таныстық жалғасады, керемет кездесу болсын. Фото-видео туралы ұмытпаңыздар, келгеніңізге көп рахмет. Ал қатысушылар, көрермендер, барлықтарыңызға көп рахмет. Осымен эфиріміз аяқталды. Ертең ала қаласа бізде ұзату той, қызықтарға толы болмақ. Эфирді жіберіп алмаңыздар. Және біздің Диананы кім ұзатып шығарып салады екен, ертең қызықтардың барлығы болады. 14:30-да сау болыңыздар.